Абай Құнанбайұлы. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан шыға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда? Ендігі жұрттың сөзі ұрлық-қарлық. Саналы жан көрмедім сөзді ұғарлық. Осы күнде осы елде дәнеме жоқ, мейір қанып мәз болып қуанарлық. Байлар да мал қызығын біле алмай жүр. Жаз жіберіп, күз атын міне алмай жүр. Сыбылтып, күндерлатып, із жоғалтып, ызаменен ыржиып күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр. Қолдан беріп, қор болып ала алмай жүр. Ел аулақтай күш айтқан, топтаттанған, арсыз жұрттан көңілі тына алмай жүр. Естілерде ісіне қуанбай жүр. Ел азды деп надандар мұңаймай жүр. Ала жылан ашпаққа күпілдектер, кісі екен деп ұлықтан ұялмай жүр. Бектікте біреу бекіп тұра алмай жүр. О дағы ұры қарды тыя алмай жүр. Қарсылық күнде қылған тентек, жаза тартып ешбірі сұра алмай жүр. Қарындас, қара жерге тыға алмай жүр. Бірінің бірі сөзін құпа алмай жүр. Құда тамыр дос жарың қатын балаң, олар да бір қалыпты бола алмай жүр. Бір күшті көп тентекті жыға алмай жүр. Іште жалын дерт болып шыға алмай жүр. Арақ ішкен мас болған жұрттың бәрі не пайда, не залалды біле алмай жүр. Жетілтіп жаз жайлауға қона алмай жүр. Күз күзеу де жанжалсыз бола алмай жүр. Қыс қыстауың қып-қызыл ол бір пәле, оралып ешбір шаруа оңа алмай жүр. Жасы кіші, үлкеннен ұялмай жүр. Сұрамсақтар нәпсісін тыя алмай жүр. Сәлем борыш, сөз қулық, сөз қулық болғаннан соң қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр. Артистсің ба?